Salamlar, hörmətli oxucular. Bugün biz 123-cü sabah pentam zatım olamız. Yəni figuraları salu. Dənizə səyahət. Nə verilgən? Birinci tapşırmada ve tekerimet bir demalım orundaydın hesaplar verilgən. Bu hesaplar belə deyir. Dəniz məkəndəvişlərinə qara. Tor göz boyunca suretlerde qalay saluğa bolatını ait. Suret saludu nükteden, yəni verilgən mına nükteden, məsələn mına yerdə mına nükte verilgən görüb tursunlar. Osu nükteden başla және әр bir qadamıңды жаз дейді. Мен бір әр бір қадамды мысалы жоғары қарай жүрсе, міне 2 тор көз жоғарыға деп жазған. Көрдіңдер ғой, мына 2 тор көз жоғарыға. 2 тор көз оңға қарай деп міне көрсеткен. Бұл айна оңға. Мына жоғарыға дегені бұлай. Мына оңға көрсеткен. 4 тор көз төмен қарай деген. Міне төмен деп стрелкамен көрсеткен. 1 тор көзі оңға қарай міне. Енді жоғарыға қарай. Яғни жоғарыға қанша? 2 тор көз. 2 жоғарыға қарайды. Одан кейін 2 жоғарыға қарап 1 солға, оңға қарай жүреді. Одан кейін тағы жоғарыға жүреді. 1 тор көз жоғарыға қарай жүреді. Одан кейін 1 2 3 4 4 оңға қарай жүреді. 4 оңға қарай. 1 төменге қарап жүреді. Міне 1 төменге қарайды. Одан кейін оңға 1. 1 оңға, оңға қарай жүреді. 1 2 3 төменге қарайды. 3 төмен қарай жүреді. 1, яғни тағы біреу солға қарай жүреді. Міне стрелкамен көрсетіп отырмын. Бағдар беріп, 1 төменге қарай жүреді. 1 төменге. Тағы 1 солға қарай, 1 солға қарай жүреді. 1 жоғарыға қарай жүреді. 1 жоғарыға. Енді 1 2 3 4 солға қарай. 4 солға, міне солға қарай сыздық. 1 төменге түседі. 1 төменге түседі. 1 солға қарай жүреді. Мен төменге мына жерден бастап жазамын. 1 солға қарай жүреді. 1 жоғары қарай жүреді. 1 жоғарыға қарай. 1 солға қарай. Міне 1 солға қарай жүреді. Енді 1 2 3 жоғары қарай. 3 жоғары. 1 солға қарай. 1 солға жүреді. Міне, сонымен ең соңғы нүктеге жетіп келдік. Дәл солай. Бұдан кейінгі мына фигуранда дәл солай орындаймыз. Екінші фигуранда, яғни осы фигураны мұқият көріп, мен көрсеткенім бойынша түсініп алсаңдар, екінші фигуранда дәл сондай жолмен орындауға болады, яғни орындай аласыңдар. Және үшінші мына фигуранда дәл солай орындаймыз. Бастапқы нүктені анықта дейді. Бұл тапсырмада бастапқы нүктен мына жерден алыңдар. Міне. Осы жерден алып, 2 тор көзі жоғары, 1 тор көзі оңға, 1 тор көзі жоғары, 3 тор көзі оңға, солай-солай жаңағыдай жазып шығасыңдар. Ол түсінікті деп ойлаймын. Өте жеңіл, оңай есептердің түрі. Қызығып орындайтын. Келесі, екінші, яғни шаршылардың периметрін тап дейді. Яғни шаршы дегеніміз барлық қабырғалар тең болады. Шаршының барлық қабырғасы тең болады. Демек, шаршының периметрін табатын формуланы жазамыз. 4 көбейту А деп аламыз. Яғни А дегеніміз ол қабырға. Мына жерде берілген А дегеніміз міне мыналар А. Демек, біз периметрін табу үшін 4 көбейту 6 деп аламыз. Бұл жерде 24 см біріншісі. Екіншісінде периметрден 4 көбейту 5 деп аламыз. Яғни А-ның орнында 5 тұр. 20 см болады. Келесі Т тең 4 көбейту 3 болады. Бұл жерде 12 см болады. Дәл солай орналады. Келесі, яғни шаршылардың қабырғасын тап дейді. Яғни периметрлер берілген. Периметр, яғни формулаға қойып, теңдеу ретінде орындаймыз. Формула былай еді. Т тең 4А. 4 көбейту А ғой. P'ның орнында сан берілген. P'ның орнында 16. Тең 4 көбейту А. Осы жерден А-ны табамыз. Яғни жай теңдеу. Теңдеудің ең оңай түрі. А-ны табу үшін 16-ны бөлеміз 4-ке. Сонда А тең 4 см шығады. Келесі периметріміз 40 тең 4А. А тең 40 бөлінген 10. А тең қанша болады? 4 см. Келесі 24 тең 20, мына жерде кешіресіздер, екіншісінде 4-ке бөлеміз, сонда 10 шығады. 4-ке бөлінеді, 10-ға емес 4-ке бөлінеді.
Sonda 10 çat. Kelesi 24. Teng 4 köbeydi. O A bolat. A teng 24 bölüngen 4 bolat. 24 de 4 kö bölsek 6. Yani 6 santimetre çat. Birincisinin bir kabırgası 4 santimetre. Odan kengisi 10. Odan kengisi 6 santimetre boldu. Mine. Dəl osunday jolmen anıqtaladı. Kelesi tapsırmağa köşemiz. Qayıqtın jelkeni A B C D tip ABCD 4 burç pişinde ye deyik. Yani mına qoy jelkeni. Mına aytıp dur. AB qabırğasının uzunluğu. Yazıp çıxamız. AB. AB qayıqta dur. Mine. AB 3 metr. ALCD qabırğasının uzunluğu BC qabırğasından 4 metr qısqa. BC CD degenimiz mına CD-dan CD BC qabırğasından 4 metr qısqa. Bırak AD qabırğasından 1 metr uzun. AD qabırğasından 1 metr uzun. AD qabırğası mine osudan qanca deydi? Al endi aytılğan boyunca yazıp çıxamız. Mına jerde BC qabırğasının uzunluğu AB qabırğasından 3 metr uzun deydi. BC qabırğasında olamız. Mine BC AB'dan 3'ge artık 3, 3 metrge artık deydi. Yani mına jerde AB'miz qanca et? 6. 3 deyip jazıpız. Mına jerde 6. Bu 6 mına jerde olan 3 santimetre 3 metrge artık deydi. 6 qosu 3 boladı. Sonda bu 9 metr boladı. Mına jerde 9 metr. Al CD qabırğasının uzunluğu BC qabırğasından 4 metrge qısqa. CD degenimiz mine 4'ke kısa eken 9'dan 4 azaytamız. Sonda bu 5 metr boladı. AD qabırğasından 1 metr uzun. Bırak AD mına DC'miz AD'dan 1 metrge uzun eken. Demek mına 5'ten 1'de azaytpasak AD çıxadı. 5 azaylan 1 teng 4 metr. Dəl osunda yani mınanın varlığını yazıp alamız. Şimdi o şerden perimetrini tapamız. Perimetrini tapu üçün P teng mına bir qabırğası 6. İkinci qabırğası 9. Odan kengisi 5. Odan kengisi 4 metr. Şimdi qosıp çıxamız. 6'a 9'u qostuq 15. 15'e 5'i qostuq 20. 24'ü qostuq 24. Demek jalpı 24 metr eken. Onun perimetri. Kelesi tapsırmağa qoşemiz. Qabırğaların uzunluğu belirlenen 3 cm artık figuralarsız. Onların perimetrini tap deydi. Yani qabırğalar kaçı cm deyip belirlen, soğan 3 cm qosıp çıkamız. 3 qosamız, sonda 7 cm. Uzunluğu 7. 2'ye qosamız 3'te, sonda çıkadı 5 cm. Yani onun perimetrini tapamız. Patiyenin tek 4 burç koy. Tek 4 burçtuğun perimetrini tapatın. Mınaday formula var et. Uzunluğu 7, qosılğan 7, 5. 3 cm kos dedi. Biz 3 cm'ni kosup alıp, sol kezde çıkan 4 burçtun qabırğalarının perimetrini tappaqşımız. 2 köbeytemiz. 7'ye 5'i kostuq 12, 12 köbeytsek 24 cm boladı. Kelesi mınağanda 3 qoysamız, sonda bul 6 cm boladı. Mınağanda 3 qoysamız, bul da boladı 6 cm. Endi perimetrini esepleyimiz. Bu teng. Bul qanday figura bolup tur? Kvadrat, yani şarşı bolup tur. Şarşının formulası 4 köbeyti A. A degenimiz bu jerde qabırğa. 4 köbeytemiz 6'a. Sonda 24 cm çıkadı. Mineki. Dəl osını dəftərlərinə sızıqspen ədəmləp sızasınlar. Kelesi tapsırmağa köşəmiz. Ağaçın uzunluğu 20 metr. Yani ağaç verilib tur qoy. Onu men yıldız qurt örmeleyip barat. Ol kündüz 5 metre jogarı örmeleyip, al tünde 4 metre tömen düşed. Jolduz kort ağaçtın basına kança vaxta jeted. Al esepteyimiz. Ol birinci günü mınaday bir tüzü sızıqsızıq olayıq senlerge. Ademi düşünün üçün. Tüzü sızıqsızıq ağaçtın tigilen sızıq. Yani olmasa tigilen sızıqsak bu layınan boladı mı? Mine. Ağaç deyip karastıramız olsun. Osa ağaçtan birinci günü 10 jağından jürgizemiz. Kündüz günü yani 5 metr jürgedik. Yani mine 5 metr jürd. Tünde ol 4 metr tüsedi. Sonda ol 1 metr. Birinci günü 1 metr. Bul birinci günü 1 metr. Ekinci günde dəl solay 5 çıxad. 4 tüsedi. Tağı 1 metr jürgedik. Ekinci günü de. Üçüncü günde dəl solay bolad. Törtüncü günde de
5-ci gündür de 6-cı. Her günü 1 metreye artık kosulup barat. Yani 5 kez joğarı çıkıp 1 metreye tömenge düşed. 5 kez joğarı çıkıp 1 metre tömenge, 4 metre tömenge düşed. Sonumen 1 metreye joğarılıp barat her günü. Sonda bir günün içinde 1 metre, 2 metre, 3, 4, 5 tep solay kete beret. En sonunda, yani 15-ci günü ol, yani 14-ci günü ol 14 metreye jeted. 14-ci günü 14 metre bolat. Durs koy 14-ci günü. Жаңағы сияқты 1 метрден қосып келгенде 14-ші күні 14 метр болады. Енді 15-ші күні ол тағы жоғарылайып 5 метр, 4 метр төмен түсек 15 метр болады. Бұл 15-ші күн. Енді 16-ші күні ол күндіз күні 5 метр жоғарыға шығады. Сонда ол 20-ға жетеді ғой. Міне 20 деген мына жерде ғой. 20-ға жетеді 16-ші күні. 16-ші күні күндіз күні ол сыртқа шығып кетеді. Өзі 15 метрде тұрған. 15-тен тағы 5 метр жүрсе 20-ға жетеді де ол сыртқа шығып кетеді. Яғни түнде ол яғни түнге қалмайды. Егер ол тағы жалғасатын болса 20 метрден көп болғанда ол тағы да төменге түсіп қайтадан жоғарыға шығу керек болатын еді. Енді ол 16-ші күні шығады екен. 16. Яғни біз бұны мына жерде мен логикалық жолмен түсіндірдім. Қалай есептесек болады? Есеп түрінде былай қарастырамыз. Бір күнде 1 метр жылжып жатыр деп есептейміз. Демек ол 15 күнде 15 метр жылжиды. Енді 16-шы күні, яғни бір күнде ол күндіз күні 5 метр жылжиды ғой. Сонда 15 күнде 15, енді бір күні 5 метр жүреді. Сонда жалпы 20 метр жүреді. Бұл дегеніміз 15 қосу 1 тең 16 күн. Мынау күні, мынау метр. Яғни жалпы жүрген метрі. Мына 15 күнде 1-1 метрден асып келеді. Тағы 15 күнде өткізеді. 16-шы күні 5 метр жоғарыға шыққан кезде ол жоғарыға жетіп алады деген сөз. Осымен бүгінгі сабақ тамам. Сау болыңыздар.